достар, мен қарап алдым, жазып қойдым, бірақ мен бір қателесіп кеттім. Еще мен басым қатты. Анау бір Нурик деген мен атым емес, мен атым Амина. Сондықтан анау Роблокстың ескен, мен оны 1-ші жас деп ойлап қалдым. Сондықтан бұл 4-ші жас, анау 3-ші жас. Кешіріңдер. Мен жазып қойдым. Міне, күн мен түн теңелетін кез. Ол 21 наурыз және 23 қыркүйек. Біріншісі, ал екіншісі, ең ұзақ күн қашан болады? 22 маусым. Дұрыс па, дұрыс емес па, айтып кетіңдер. Енді үшіншісі, ең ұзақ түн қашан болады? 22 желтоқсан. Төртіншісі, 365 күн неше жылға тең? 1 жылға тең ба? Я не знаю. Мен ChatGPT-де көшірдім. Дұрыс па, дұрыс емес па, айтып кетіңдер. 21 наурыз және 23 қыркүйек. Екіншісі 22 маусым. Маусымда деп жазып қойдым, ана ChatGPT-де соны қате етті. Ал үшіншісі 22 желтоқсан. Төртіншісі 1 жылға тең. Так. Енді математика. Тәгенді. Так, бізге 7-ні берді, сондықтан қазір оңай есеп. Так, үй жұмысы 1, 2, 3, 4. Сендер басында үй жұмысы істеген кезде қанша 4 жасайсыңдар, соны жазып кетіңдер. Біз 4 жасаймыз.